Джинга ойынын кім біледі? Біз осы кафешкаға үнемі соны ойнауға келеміз. Бүгін де біз осы жаққа ата енеммен келдік. Ата енемнің Камерунға келгеніне уже 3 апта болды. Әр жерді көрсетуге тырысып жүрміз, бірақ уже көрсететін де жер жоқ. Бұл жақ өзі сондай, адам баратын жер жоқ, аз жер деген. Бір жағынан, уақыт бірге өткізгеннің өзі әдемі. Біз Джинга ойын ойнадық. Кезек кезек ойнағанда бала жақ қуанды, ата енем. Мен де соған таң қалдым. Артынан осы жерде кофе заказ бердік. Мен американо алдым, қайнатам да кофені жақсы көреді, оған капучино алдық. Бәріміз отырып, ары қарай күліп ойнадық. Жалпы, маған да, барлығымызға өте қызық болды. Жеңіліп қалған адам счет төледі, ол, конечно, менің күйеуім. Сосын бізді тамаққа шақырған болатын, осындай китайский.